Сәлем достар, сендермен бірге мен Аяжан, және де бүгін келесі сабағымызды жалғаймыз. Бүгін ағылшын тіліміздің 3-ші сабағы, және де бүгінгі тақырып жалпы көптік жалғаулар деген тақырыпқа арналады. Жалпы көптік жалғау дегеніміз не? Соны қысқаша түсіндіріп кетейін. Жалпы қазақ тілінде лар, лер, дар, дер деген тақырыптарды өздеріңізде кезінде оқыған шығарсыздар, және де бұл тақырыпта көбінесе банағы бір заттың көптігін көрсету үшін осы жалғауларды пайдаланамыз. Көбінесе мысалы заттар, ойыншықтар деген сияқты, сол сияқты ағылшын тілінде де көптік жалғау бар, және де оны біз көп жағдайда s сөзімен көрсетеміз. Яғни s деген көптік жалғаудың, мына жерде көрінбей тұрған шығар, s деген яғни көптік жалғау болып есептеледі. Ағылшын тілінде жалпы көп сөздерге s жалғауы жалғанады. Мысалы books, яғни book кітап болса, books кітаптар. Сосын apples, яғни алмалар, apples. Немесе pen, ручка, pens, қаламдар сияқты көптік жалғауды осылай s жалғауымен көрсете аламыз, заттың көптігін яғни. Бірақ кейбір ережелер бар ағылшын тілінде. Мысалы біз деген тек қана лар, лерді пайдаланбаймыз, дар, дерді пайдаланамыз. Сол сияқты ағылшын тілінде де яғни бір сөздің соңғы әріпі қалай орналасқан соған байланысты жалғау жалғанады. Мысалы, егер бір сөзімізде әріптері болатын болса, is, банағы is деген жалғау жалғанады. Мысалы қандай сөзді алсақ болады? Бас, яғни автобус. Базис, екі. Яғни соңғы әріпі s жалғаумен бітіп тұр. Сондықтан да оған s жалғаймыз. Келесі сөзге glass, яғни стакан. Бұнда екісі жалғанып тұр соңында. Сондықтан glasses деп біз избен жалғаймыз. Келесі сөзге алатын болсақ, box. Box, яғни ол деген қорап деген мағынаны білдіреді. Яғни соңғы әріпі x болғандықтан оған is дегенді жалғаймыз. Сондықтан boxes, яғни қораптар деген ұғымды білдіреді. Яғни егер осындай соңы осындай әріптермен бітетін болса, онда оған is жалғауын жалғаймыз міндетті түрде. Ал егер бір сөзіміздің соңғы әріпі дауысты дыбыстың y деген әріпіне аяқталып тұратын болса, яғни i ағылшын тілінде айтқанда, онда оған s жалғаймыз. Мысалы, toys, яғни ойыншық, toys. Немесе boy дегенге boys, яғни осындай, яғни балдар, ойыншықтар деген ұғымды білдіретін болады. Ал егер дауыссыз иге бітіп тұратын болса, онда біз factory деген сөз, яғни фабрика, factory. Мына жерде factory деген сөз ғой, бірақ мына әріп алынып қалады да, мына әріптің орнына біз яғни is дегенді жалғаймыз мынаны. Сонда мына әріп жоғалып кетеді. Сондықтан factory. Мына жерде i алынып қалады. Сондықтан cts. cts. Келесі соңғы әріпі f немесе f деген сөздерге бітетін болса, мысалы үшін half. Half болса, мына half деген сөз, мына f деген жоғалып кетеді. Көптік жалғау кезінде және де halves болады. Яғни мына жерде wes қайналып кетеді. Немесе wolf деген сөз, яғни қасқыр. Ол да f-сы жоғалып кетеді. Көптік жалғау кезінде wes болып кетеді. Woolves. Және де тағы қандай, мысалы wife, яғни әйел. Немесе knife, wife деген әйел.
wife деген, яғни мына жерде көптік жалғау кезінде ф жоғалып кетеді, сондықтан wives. Мына жерде vs болып кетеді. Немесе knife, яғни knife деген нож, яғни пышақ. Knife. Және де бұл жерде көптік жалғау кезінде knives болып кетеді. Knives. Осы арқылы жалпы осыған қарап қандай соңына қандай әріпті қоятынымызды, яғни қандай көптік жалғауды қоятынымызды білуге болады. Келесі алтыншысы, мысалы, соңы о-мен аяқталатын сөздер. Мысалы, tomato деген сөзді алайық, немесе hero. Tomato. Яғни оға аяқталып тұр. Tomato деген сөз. Қазір дұрыс жазып бере алдым. Tomato. Яғни оға аяқталып тұр. Сондықтан tomatoes. Яғни s әріпі жалғауы жалғанады. Сонда қызанақтар деген ұғымды білдіреді. Келесі hero. Hero деген батыр деген ұғымды білдіреді. Яғни мына жерде о-мен аяқталып тұр. Сондықтан heroes. Сөйтіп, яғни батырлар деген ұғымды білдіретін болады. Келесі исключение бар. Исключение дегенде, мысалы, бұл жалғауларға бағынбайтын, яғни қалай айтсам болады, шет тілінен енген сөз дейді. Фото деген сөздер бар. Пиано, евро деген сөздер бар. Шет тілінен енген. Сол сөздер бұл ережелерге бағынбайды жалпы. Неге бағынбайды? Қазір. Өйткені олар басқа елден енген сөздер болғандықтан бағынбайды. Мыналардың бәрін кетіріп, сол бағынбайтын зат есімдерге қандай жалғау жалғанатынын көрсетейін. Мысалы, фото деген сөз бар. Фото yes болмайды, yes қосылмайды. S деген. Потому что о аяқталған кезде S қосылады дедім ғой. Бірақ бұл бағынбайтын, сол ережеге бағынбайтын зат есім болып есептеледі. Сондықтан да бұл жерге тек қана S жалғауын қоямыз. Және де пиано. Пиано дегенде де о-мен аяқталып тұр. Және де бұл ережеде де S жалғану керек еді. Бірақ алайда бұл зат есімде жалпы ол ережеге бағынбайтындықтан біз жай ғана S қоямыз. Келесі евро. Евро сөзі. Бұл ережеге бағынбайтындықтан жай ғана S қоямыз. Яғни еврос. Бұл жерде OES деген сияқты жалғау жалғанбайды.